Samsung Electronics компаниясының вице-президенті отставкаға кету туралы шешім қабылдады. Квоно Хюн мұнда бас директор қызметінде атқарып келген. Дегенмен, оның өкілеттілігі 2018 жылдың наурызында аяқталады. Яғни, Квон сол уақытқа дейін міндетін атқармақ. Оның қызметтен кетуі көпшілік үшін күтпеген оқиға. Квон пара үшін тамызда сотталып кеткен Samsung төрағасының бұрынғы орынбасары Ли Чжэ Йонның орнына келген еді. Естеріңізге сала кетсек, сол коррупциялық дау-дамайға орай ел президенті Пак Кын Хэ де биыл қызметінен аластатылды.